Жаңа жылда Қазақстан ұлттық арнасымен бірге болудың 8 түрлі себебі. Тек батылдар ғана ұлы жетістіктерге жетеді. Нағыз поэзия. 1. Балалыққа саяхат. Вау, мәссаған! Диснейдің ең үздік туындыларын тамашалаңыз. Эльза, тоқта! 2. Ал мен қорқақ емеспін. Мен бұл үйдің иесімін. Жаңа жылдық классика. Мереке құтты болсын, Кевин. Үйде жалғыз қалған Кевиннің хикаяларын көріңіз. 3. Тойды қалай жасау керек екенін көрсетейікші осы. Көрсетеміз, көрсетеміз. Отандық кинематография. Политехтің дарынды жігіттері осындай жетістіктерге жетеді деп кім ойлаған? Ең таңдаулы көркем фильмдермен қауышыңыз. 4. Шақырдыңыздар ма? Иә, сіз кімсіз? Мен бас режиссермін. Жай ғана күліп. 5. Әндер өте көп. Бүгін кеште Жарқын жүздесулерге куә болыңыз. 6. Еліміздегі ең танымал заманауи музыкамен сусындаңыз. 7. Әлемдік деңгейдегі мега жобаның финалында Міне, қазақтың туындысы. Әнші деген осындай болады. Ең үздік Қазақстан дауысын анықтаңыз. Және де 8-ші себеп. Жұлдыздардың барлығы осында. Ең ізгі тілектер жауған, ең әуезді әндер шырқалған мерекелік бағдарламаға куә болыңыз. Ал ең басты себеп. Оны бірақ шешелерің айтады. Мен қайдамын? Сүйікті арнаңыз қосулы болсын. Жаңа жыл жақындармен өткізетін уақыт.